Артық зат, артық уақыт шығыны. Жүректегі жеңілдік қадамыңды да жеңілдетеді. Сұрау бір минуттық ұят, білмеу өмірлік ұят. Қиындыққа тап болсаң, өзіңе сен. Жапырақтың суға батып кететін, ал тастың су бетіне шығатын уақыты болады. Жасырын жасалған жақсылық міндетті түрде бағаланып, өзіңізге 2 есе жақсылық болып оралады. Үнсіздік ең тамаша гүл. Ағаштың қисық өсіп келе жатқанын байқасаң, оны кешіктірмей шыбық кезінде түзе. Қалам қылыштан да өткір. Өтірік дос шын дұшпаннан да қауіпті. Жеңіске жеткің келсе, қарсыласыңнан жарты сағатқа артық шыда. Кімде-кім биікке көтеріліп, алда болғысы келсе, өзіне баспалдақ жасап алсын. Бай болсаң, досың да артар. Қиындыққа тап болсаң, туғаныңның өзі сенен қашар. Бір генералдан гөрі 10 мың әскерді тапқан жеңіл. Ойланып, шешім қабылда. Шешім қабылдап, ешқашан ойланба. Жолда қасыңа серік керек, өмірде дос керек. Ақмақтықтан асқан жауың жоқ. 7 рет құла, 8 рет тұр. Шектен тыс қарапайымдылықтың артында мақтаншақтық жасырылған. Удың да пайдасы бар. Жаңбыр тоқтағанда қолшатырдың пайдасы ұмытылар. Әдет мінезге айналады. Ісі көпті ауру алмас. Ақымақ өз қатесін ақтауға тырысады, ал ақылды адам қатесін түзетуге асығады. Өмірде барлық нәрсенің соңы бар. Баланы шолжаңдату оны тастап кеткенмен тең. Әкенің күнәсі балаға жүк. Қартаю қиын емес, ес жию қиын. Үйде батыр, сыртта қорқақ. Еңбек еткеннің ешкімге күні қарамайды. Қайғы кішігірім себептерден пайда болады. Жаман әйел жолықса, 60 жыл егінің шықпас. Білгіш сөйлемейді, сөйлегіш білмейді. Салқын шай мен тамаққа төтеп беруге болады, бірақ суық сөз бен көзқарасқа шыдау мүмкін емес. Өз жүрегіңнің ұстазы бол, жүрегіңе сені басқаруға мүмкіндік берме. Кейде бір сәттің өзі алтыннан да қымбат. Егер әйел қаласа, тауды да жығады. Жақсы сатушы өз тауарларының барлығын жария етпейді. Ит босқа үрсе де, оның артынан бірге жамырай үретіндер табылады. Жындылар мен жынды сүрейлерге жол бер. Кетем дегенді ұстама, келгенді қуалама. Тез дегеніміздің өзі баяу, бірақ үздіксіз деген сөз. Жаман адамның досы болғанша, жақсы адамның жауы бол. Жай адамдарсыз ұлы адам қалыптаспайды. Теңіздің ұлы болатыны сол, кішкене өзендерге де шекесінен қарамайды. Алыс жолдардың өзі алғашқы қадамдардан басталады. Ішетіндер шырынның зияны туралы біле бермейді. Ішпейтіндер оның пайдасынан хабарсыз. Өміріңді бір-ақ рет қажет болса да, семсеріңді үнемі тығып жүр. Әдемі гүлдер жақсы жеміс бермейді. Қайғың болса, оны жыртық көйлек сияқты үйде қалдыр. Сүйіспеншілік бар жерде, шешектің дағы болса да, беттің шұңқыршығы тәрізді сүйкімді көрінеді. Ізгілікті жалғыз ауыз сөз қыстың 3 айын жылытады. Жапырақтың суретін салсаң, самалдың лебін сезін. Біреуден күдіктенбес бұрын 7 рет тексер. Қолыңнан келгеніңнің бәрін жаса, қалғанын тағдырыңа тапсыр. Әсіре адалдық ақмақтықпен шендеседі.